Қызылорда облысында асыл тұқымды мал басының саны артып келеді. Сөйтіп, өңірде жүзеге асырылған мемлекеттік бағдарламалар агросаланың дамуына серпін беріп отыр. Мәселен, Шел ауданының шаруалары қолдағы түлігін көбейтумен қатар жаңа жұмыс орындарын аша бастады. Қамбар Бекенов баяндасын. Ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры арқылы бөлінген 22 миллион теңгеге әкелінген қалмақ сиырының бұзаулары Сыр өңірінің климатына тез бейімделіп кетті. Бабын келістіріп, жемшөбін уақытылы салып бақсаң, әрқайсысы 400 келі ет береді, дейді Ақмай ауылының фермері. Бірінші бастаған кезде 53 бас ақ бас, 37 бас жылқымен бастадық. 104 бас қалмақ породасын әкеп Бурятиядан. Оны өзім барып алып қайттым. Қазіргі таңда 200 бас ірі қара, 138 бас жылқы қарамағымда. Өзімнен басқа 6 адам жұмыспен қамтамасыз етіп отырмын. Жалпы сыбаға бағдарламасы бойынша соңғы 2 жылда аймаққа 1000-ға жуық асыл тұқымды түлік әкелінді. 9 шаруа қожалығына 513 миллион теңге қолдау көрсетілді. Данная программа направлена на приобретение импортного маточного поголовья крупнорогатого скота, а также на приобретение... Аталған бағдарлама мүйізді ірі қараның аналығын әкеліп, шаруашылық құруға қажетті техника мен қондырғыларға қол жеткізуге мүмкіндік береді. Фермерлерге төмен пайызбен 15 жылға 70 миллион теңге несие беріледі. Оған қоса 30 айлық жеңілдетілген мерзім белгіленеді. Бағдарлама аясында сондай-ақ 25 пайыздық кепілдендіру қарастырылған. Жыл аяғына дейін сыбаға бағдарламасы бойынша тағы 6 шаруашылық қаржылай көмек алады деп жоспарланып отыр. Қамбар Бекенов, Әлхайдар Тұрлыханов, Қызылорда облысы, Хабар 24.